Каспий теңізінен балық аулап жүрген атыраулық балықшылар қауіп қатерден аман. Жексенбі күні теңіз айлағын тікұшақпен шарлап шыққан төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері осындай мәлімдеме жасады. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада теңізде жүрген балықшылар мұз құрсауында қалып, 70 шақты адам шұғыл түрде құтқарылған болатын. Одан кейін 2 тәулік бойына ауа райының қолайсыздығына байланысты тікұшақ ұша алмады. Төтенше жағдайлар департаментінің арнайы құтқарушы тобы тек жексенбі күні ғана шолу жұмыстарын жалғастырды. Олар кеше жайық өзенінің 2 сағасын тікұшақ арқылы толық бақылап, табиғи апаттан құрбан болған азаматтардың жоқтығына көз жеткізіп қайтқан. Теңіз бетінде қалған 50 шақты қайықтың жағаға жақындау жердегілерін балықшылар өздері кері жеткізіп алған. Ал 30 шақырымнан алыс жатқан су көліктері мен құрал жабдықтар сол күйінде қалды. Енді оларды тек келесі көктемде ғана жағаға шығару мүмкіндігі бар. Егер қысқы мұздықтың құрсауынан аман шықса, балықшылардың кәдесіне жарап та қалар. Ал материалдық шығындар әлі де болса анықталған жоқ. Жайық бойынан екі жаққа қарай 200 шақырым, 200 километр арасында аралығында қарап шықтық. Негізі осы шу барысында зардап шегіп, көмек сұрап жатқан балықшылар жоқ екендігі анықталды. Теңіздің бойында жаңағы мұзда тұрып қалған балықшылардың қайықтары ғана қалған, төтенше жағдайлар болып жатқан жоқ.